Сәлем қыздар, бүгін біз сіздермен құс ұясы деп аталатын салатты дайындаймыз. Бұны кез келген мерекелік дастарханға қойсаңыздар өте әдемі көрінеді және өте дәмді. Бұл салатқа ең бірінші бізге керекті нәрсе қуырылған фри. Біз бұл фриді үккіштен өткізіп, тұзды суға салып, майға қуырып аламыз. Сосын бізге керегі қияр, жұмыртқа, тұздалған қияр және тауықтың төс еті. Тауықтың төс етін төртбұрышты қылып турап, тарелкамызге орналастырып шығамыз. Сосын үстіне майонезді жағып шығамыз. Майонездің бір бұрышын қайшымен өздеріңізге ыңғайлы етіп кесіп алсаңыздар, барлық жеріне біркелкі болып күшті жағылатын болады. Және қиярымызды жіңішкелеп турап, оның да үстіне майонезді жағып шығамыз. Сосын тұздалған қиярымызды оны да жіңішкелеп тураймыз. Барлық жеріне біркелкі етіп қоямыз. Сосын оның да үстіне майонезді жақсылап жағып шығамыз. Және жұмыртқамызды екіге бөліп аламыз. Сарысын бөлек, ағын бөлек. Ағын осылай үккіштен өткізіп шығамыз. Майонезімізді осылай сеуеміз. Сосын қуырылған фриімізді барлық жеріне біркелкі етіп қойып шығамыз. Мінекей барлық жеріне қойып шығықтық. Енді жұмыртқаның сарысын екіге бөліп аламыз. Сосын оның ең үстіне қойып, укроптармен құстың ұясын жасаймыз. Өзіңізге ыңғайлы қылып, әдемі қылып, осылай кез келген шөптермен құстың ұясын жасаймыз. Мінекей қыздар, салатымыз дайын болды. Енді дастарханға ұсынуға дайын.